міне ағайынды деген саяси тығырықта жүрген ол белгілі, бәрімізге белгілі. Мына сайлау тағы да екі рет болады деп жатырсыңыз өзіңіз. Өткен деген қалайда Назарбаевтың саясатты қыштап кімді Тоқаевты президент қылады, ол деген ары қарай ұзай ма ұзамай ма оны бір құдай біледі, көтеріліс бола ма құдай біледі. Бірақ енді осы тығырықтан қалай шығамыз деген ой келеді да. Негізі мен адамзат құндылығына тоқтап кеткім келіп отыр да. Негізі адамзат құндылығы, егер де сен дүние тапсаң, сен ақылдысың дейді да. Егер де сен дүние тауып бай болсаң, сен дұрыс өмір сүріп жүрсің дейді да. Соны біздің қауым Совет үкіметінің ыдырағаннан кейін өзіне қабылдап алды да. Қазір күл байлар басқарып отырған бізді, көбі байлар. Олар яғни олардікі ақылды екен олар. Ақылды болсаң неге кедейсің деген. Олардікі дұрыс екен. Ең сол қате осында болып тұр ау деймін, осынан басталды ау деймін. Енді біздер соны қолдап, Назарбаевты қолдадық алдында, дұрыс па енді? Аға, қолдадық қой, иә. Өзіміз қолдап осындай қылып алдық, өзімізге пір қылып алдық, өзімізге құдай қылып алдық. Енді келіп Әбіләзов айтып отыр, келіп жалғыз Әбіләзов емес. Әбіләзов былай тұрсын аға, қазір қарапайым халық шаршады. Назарбаевтың саясатынан шаршады қарапайым халық. Әбіләзов қолдамай-ақ қойсын. Жай қарапайым шаршап, сенімсіздік білдірді. Қазір билікке қарапайым халық сенбейді. Сондықтан біз не істеу керекпіз? Қалай мына тақырыптан шығамыз? Өткені деген бұл кетсе биліктен өзі жаңағы Тоқаевты қойқымай өзі кетсе, басқа біреу келсе, бұл басқа бір келген адам бұны құртып жіберетінін біледі. Сондықтан ол жаңағы ұстап тұр билікті. Бұл жерде мынандай жағдай болып отыр да. Елдің болашағын қалай болу жету үшін мына адамда бізде мына ілім болу керек, яғни ғылым болу керек. Ғылым қайдан болу керек? Біз ғылым біздің рух туралы, жан туралы, ол қалай өседі, қалай көбейеді, жалпы жаратылыс туралы, жаратылыс туралы бізде ұғым болу керек та. Бұл енді ғалым 50 жылдан кейін, 100 жылдан кейін жер беті не болады, адамзат қалай болады, ол адамзаттың жалпы программа, несі, тағдыры қалай жазылған деген сияқты, сол тереңге үңілгеннен кейін, сонда сен өзің ертең немере, шөбере, шөпшегің, яғни сенің тағы өмірге қайтып келетінің, сен өмір жаратылысын білмей, сен мына жалпы тұрғанда қоғам туралы дұрыс ой қалай жетін ой ешқашанда қалыптаспайды. Міне біздің ең қателігіміз философия, мына ғылым мектебін тоқтатпаған. Халық рухани ояну керек. Міне рухани ояну керек. Сол рухани оянуға ықпал ететіндей бізге қазір аралық мына бейімделу керек міне бүкіл саясатын. Біз барып дүниеменен, басқаменен бұның бәрін заң шығарып түзе алмаймыз. Бұл жерде не керек? Ең бірінші ар ұят керек. Қоғамның сырқат белгісін зікір алқы түсіп жатыр. Біздің қоғамда тұрған ауру жеріміз қандай? Соны түзеңдер деп жатыр да. Сол жерде ауру түзелетін болса, онда қоғамды да өзгереді, саясат та өзгереді, бәрі де өзгереді. Оны яғни таза ойланатын, ауру ойды қоспайтын сондай қоғам қалыптасады ел билеушілер. Қытай шекараға абай болыңдар деп отыр. Біздің жерімізді басып ала ма сондай жағдай болуы мүмкін. Аласапыран болып кетуі мүмкін. Біз қазір ойлап жүрміз ана дүниенің әділді біз сайлау қыламыз деп. Біз әуелі мемлекетіміздің бір тұтастығын ойлауымыз керек. Ең бірінші Құдайдың хабарына бейімделу керек халықты мінекей. Міне мәселе сонда. Қазір айтамын осында туар жұлдызбен бірге дедім. Алланың үкімі түседі деді. Халықтың ішінде аласапыран басталады деді. Біреулер өздері саясат деге басымен қайғы болады деп түсіп отыр. Мысалы соны айттырмайсыңдар сендер. Сосын Құдай айтып отыр қазір. Бізге Құдай, сендер бәрің жиналып құрбандық пенен Алла тағалдан тілесеңдер, осы келіп жатқан дауылдан, апаттан жеңіл өтесіңдер. Егіндерің аман қалады. Ертең жаңбыр жауып, егін шіріп кетіп, халық аштыққа ұшырайтын түрі бар деп отыр. Соны халық соған жұмылдыру керек. Біз халық бәріміз бірден мына алып біз ана осы елдің іргесін талсақ, біз ел билігі өзгерсе, бәрі өзгеріп кетеді деген. Құдай өзгертпесе ештеңе де өзгермейді. Сондықтан біз қандай ел билікті сайлайық, қандай біз Құдайдың қуатына тәуелдіміз. Біз ауа райына тәуелдіміз. Біз Құдайдың әрбір түсіріп жатқан үкіміне, біздің балашамызға беріп жатқан тағдырына тәуелдіміз. Бірінші біз ненеміз керек? Біз енді бірінші осы Құдайдың ескеріп жатқан хабарын таратуымыз керек. Құдайдың ескеріп жатқан жүрім сол арқылы біз енді амалын жасадық па? Егер де біз қазір құрбандықпенен осындай тілек тілейтін болсақ, тіптен мүмкін мынандай жаңағыдай ел биліктің өзі анау арамзалықпенен осындай артық қол жинаудың осылардың тыйым салатын шығар. Құдайдың ісі ғой бұл.
Біз Құдайсына жүрген, мүмкін тиеді. Бізге не керегі бар, оның бәрін шетелден адам шақырып, әрқайсын соңына өзірі қырқысқанша, ең оңайы бір, құрбандық шалайық. Әулен бейлердің басынан тілек, әр отбасы солай сүресін, бізге Алла Тағала иманды, басшыны тағайындауға мүмкіндік бер. Алла Тағала бізге өмірімізден тыныштық сақта. Алла Тағала бізге осы мына от апат өрттерден бізді сақта. Ертең сел жүреді деп осындай тосынан келетін пәлекеттен сақтап, халықты әуел жұмдырып, біз осы қалтыны сақтауымыз керек. Біз осы татулығымызды, бірлігімізді арттыруымыз керек. Біз кекшілдіктен бұны доғарайық деп халық мына жынды жастар доғарсын. Мен ана бар Назарбаевты соттатып жіберем, атып жіберетін деген ол Құдайдан сұрау арқылы болады. Біз құлжуға сен алған ақыл айтылған мен оны тыңдамайды олар мас. Мен де жынды жағым айтады да, өй құрай берсін, бірін-бірін қырыла берсін дейді да. Не істейсің, олар бірін-бірін қан төгізіп барып, есін жинайды дейді. Жынды жағым айтады, өй олар қазір сөйлейді дейді, айт дейді. Өткені бір тамшы қаншыз, бір тамшы жассыз өзгертуге болады. Бейбітшілық жолмен келуге болады. Өткені бейбітшілік келу үшін іргетас жоқ. Неге іргетас? Конституция бүлдірді. Конституция болмағаны үшін қазір деген сондай бір заң қабылдау керек. Халықтың ішінен шыққан заң қабылдау керек. Айболат, сен енді осы қоғамның халықты қалайда осы бір бірлікке, татулыққа, ешқандай бұрынғы бір әйтеуір аласапыран өзара соғысып кетпесін деген қазақтың дәстүрін ұстанғың келеді да. Сол арқылы сен енді осындай бір шырылдап жүргенің соған жетсек. Сондай жағдай болған кезде сенің әйтеуір отбасыңда да білесің бірлік болады. Сондай қоғам дұрыс болса әйтеуір сенің жан-жағыңдағы да ағайын туған дұрыстан дұрыс қой енді. Үмітсіз шайтан дейді, осында үміттенесің. Бірақ біздің қазір жағдайда тағдырларымыз бұзылды. Жалпы халықтың елдігі жоғалды, тағдыры бұзылды. Біздің істеген күнәларымыз әрқайсысын басымыздан асады. Олдың бәрі жүк. Жаңағы айналып келгенде екеуміздің қарама қарсы қайшылықты отырғанын, біз сайлауды осында екі рет сайлауды болады екен деп біз қатып қалудың қажеті жоқ. Неге болдырмаудың жолын іздемейміз? Екі рет сайлауды неге керек бар? Қаншама қаражат шығын болады ғой. Сол сияқты Қытайдан басқа жақтан шекара бұзылады деп отыр. Неге біз соның болдырмаудың жолын іздемейміз? Болдырмаудың жолын қайда? Осыны Тәңір қалау деген сол қорды сен өзің басқарып жүрген жоқсың ба? Соған әр адам әр соны болдырмайды деген ниетін болмасын Алла Тағала дегенді ол сенің тілегіңді сол алда қана бір үзім алатын бір наныңды соған қорға салсаң соған сол Құдайдың үкім түседі да пәлен жерге барыңдар да осындай өткендегідей құрбан шалыңдар мен сендердің тілектеріңді әулие әмбиелер арқылы қабыл қыламын дейді досым достарым бар біз соны неге тағы да орындамаймыз сол отырған көбісі саясаткерлердің бірі Құдайдың кім екенін танымайды да Құдай өйткені өз жүректерінде Құдай өліп қалған сондықтан бұл әлі жалғаса беретін соғыс. Қазір осы елбасы Назарбаев саясатын қалай сынап отырсақ, ертең Қосановтың да анау Төлеутаев болып кім келер, оны да солай сынаймыз. Өйткені ол дәл ондай дәрежеге біз бір күнде, бір айда, бір жылда жете салу мүмкін емес. Өйткені халықтың бәрінің тағдыры әбден былғанып, жүктеліп, көп қауымдар, көп ағайындарымыз сол осы құрып кетудің алдында тұр да. Солардың біреу де болса біз құтқаруымыз керек. Сен де осындай болады дегенге жүректе қарсы отырып, біздің бетімізден алудың қажеті жоқ та. Ол не үшін айтылып отыр? Сол Құдайдың хабарын жеткізіп, сендер соны амал қылсын деп айтылып отыр.